Азық-ауқат қауіпсіздігін тәмелеу мәселесіне әрбір шаңырақ кесімінде әтібар қарату, яғни қитақ жерлерден өнімлі пайдалану бойынша бұқаралар арасында үгіт-насихат жүргізудің нәтижесі бүгін әмілі жұмысларда көзге тасланады. Әтібарлысы әрбір шаңырақ өзінің тұрмыс дәрежесін жақсылау менен бірге атырапындағылардың да арзан һәм сапалы азық-ауқат пенен тәмеленуіне үлес қосып атыр. Осы бағдарда Қунғирот районынан сөз етеміз. Шаңырағыңның саламатлығын һәм қосымша дәрамат алуды ойласаң, қайтақ жеріңді бос қалдырма. Бүгінгі 70 жастан асқан ауылында болса, бағман кемпір деп атайтуын Сапаргул Хошбаева кім менен сөйбетлесе де ұслай кеңес береді. Өйткені қаһарманымыз жердің қазіне екенлігін түсініп жеткен. Бүгінгі күнде хәтте ақлық шауқыларына да минет етуді жерге мехір берсең, ана жер екі есе зұраат қайтарады деген түсінікті ұқтырады. Өзің жетістіріп табиғи мейуені атсыңнан үзіп алып, шаңырағың менен бірге отырып жегеннің зауқы басқаша әлбетте. Бұрыннан өзім мына шы миуы баққа қызығатұғын едім. Шы миуы бақты егейін, егейін деп, шы азылау өйді шы көбейттім шыны. Минетінен қашқамыз жоқ. Бөздеріміз жейміз, ағайын туғанға береміз, сатамыз, пайдаланып шы. Әмі жерді баққылып осындай дәрежелерге келіп отырппыз. Жылда яқшы болатұғын ед, миуелі болатұғын ед, бейлі бір білмеймі қышайық, суық келді, мына жазымыз ысы келді, сәл, мына миуы сәл сереклеу болды. Шында да болады, құдаға шүкір болады. Ауы базарға шығарып атырмыз. Қоңырат райондағы қаңлы ауыл бұқаралар жиында мыңнан аслам халық жасайды. Көпшілік қожалықлар қайдақ жерінен өнімлі пайдаланып шаңырағы үшін дарамат дерегінде жаратқан. Сапаргул апамыздың шаңырағы міне халыққа, жасшыларға үлгі қылып шығарып атырппыз, көрсетіп атырппыз. Жасшылар келіп мәслихатларын алып, диқаншылықтың әртүрлі тарауларынан мәслихатларын алып үйреніп отырыпты. Жас шаңырақларға осындай қитақ жерлерінен үнемлі пайдалану бойынша үгіт насихат жұмыстарын алып барып отырыппыз. Бір қарыш жерден болса да өнім алып шаңырағыңды тәмелеу, ауызса сатып дарамат етуде мүмкін екелігін Нұрани Сапаргул Қошбаева мысалынан көру мүмкін. Топырағымыз өнімлі, ықылымымыз қолай. Дұрыс, шорланған жерлер де баршылық. Ал су машқаласы болса бүгін глобал мәселеге айланып үлгерді. Солықтан қолда бар ымканияттан пайдалану, суды тежеу арқылы зұраат алуға үйрену зарлығын дәуірдің өзі талап етпекте.